Жаңа оқу жылы башланырға көп қалмағанды ремонт әтеліп жарашқан школлада 1 сентябрда сәбилені келіктерін сақпайдылар. Черкеш шахарда қыралға адамла берлік борчылары болғанла көзілі рейтлері болды. Халқымыздың белгілі жазушысы, поэт, драматург Байрам Уқланы Халиматны туған күніне аталып көрмеш ашылды. Ассаламу алейкум, құрметлі жамағат, эфирде жаңылықла, студияда Жұққаланы Руслан. Енді бір ектан жаңы оқу жыл башланнықты, аңа қазырлана, ұстазла, соқтала да оқу керектерін жараштырадыла. Озған күледе Қобан районы Таллық әліні орта школында ұстазваны жиылулары болып, анда көп түрлі сорулаға қаралды. Аннан бұл сюжеті бізге қарағыз. Енді бір ек қалғанды жаңы оқу жыл башланырға. Аңа бізді республикада школла қазырланадыла. Таллық әліні орта школына озған жыл ремонт әтеліні пошалған еді. Сәбиле жаңы ақланған, боялған, кетсіз классада оқып башларықла бұйылды. Таллық әл ұлы әлдені біріне саналғаны бұла, бұл школда 100-ден аслан соқта оқыды. Алаға терен білім беруді де ұстазла, кестеріні кабинеттерін жараштырғанла. Ана тұшында да Точка Роста деген класта Савелеге дәрсені Эділяны Диана береді. Ол кесті школда химия, биологиядан оқытқаны сәйіпті, Савеле біле ілмі түнті үшлерінде бардырады. Китсе класлады ұстазы Қарача Черкесияны Мақтаулы ұстазы Чағарланы Софья, китсе Савелені оқытады, үретеді. Бізні школда сөз үшін мабу аламат ремонт етіліп, Савелені Бұндан ары өсерлеріне сәбиле ата жұртларын сүйерге бек көп зат етілінеді. Сөз үшін мағылайда көрген немегізгеді стендігізді, Центр детских инициатив, Большая перемена мы дейсіз, Арлята Россия мы дейсіз, Юн армия деген классымызда бар еді. Көп зат етілінеді. Мабу мебеліні да аңа бергелі. Бұлайда сәбиле солған көзі үчіклерінде шахматларымыз бар, шашкаларымыз бар, пазылларымыз бар, маалабла күрешелі сәбиле солған көзілерінде. Бұлайда қайшы класылаға барға сәбиле бар? Ал класыла, начальник класылаға. Біріншіден? Біріншіден, оғай, нолевойдан, четверті кедері, төртінші кедері. О сәбиле не заман доқы әтелді, ұланы... Да, бізіне солуған минутларымыз көпті. Бұрынша 5 минут, 10 минут жоқты. 20 минутла барла, 15 минутла барла, о сағатта чай байланмайла да. Махар кім кесіні, интересіне көрі бірер группа чық болып, просто олтырып ұшағат кенде барды малайда. Бұлайды ойнағалла да барла. Хар кім кесіні, интересіне көрі, кесіні нөгеріне көрі, кесіні келішкеніне көрі заниматься тілі. Бұлай ашық болған сөйіпті, башқа ұлы класыла затты қошылам ма? Оғай-оғай ұлы класыларымыз бізіні башында екінші этаждатыла. Жержүрінің үш тілі барла, сәбиле дөрінгелі де түбіне лай түшмейлі ұлы класыла. Керті кереклілер болмаса түшмейлі ала бері. Бұлайда ненше сәби оқырға үредірге болды? 47 сәбиге Рашитанныйды. Мабу жер? Мабу жер, хо. Нүгітше класыла барысты. Аллай бір болабыз да, мабылайда кеме ұлтыратмайына, жұмышақ диваныбыз бар, қатты сиденияларымыз бар, қар кем кесінің интересіне көрі. Бұйылда ол үшіні бардырлықсыз, ажаңыз ат қошамысып сағатты қосы? Енді ма бұйыл? Аллах айтса, қайдам районымыз да бек, жаш адамла боғалла, творчески адамла боғалла, ала аннан бізге, даже бізге, неметірге де керек болмайды. Не болса да құрарға да керек болмайды. Ала аннан бізге жазып ейіп тұралла қаман бұл. Школда ана тілге де ұлы әспеледілі. Ана тілінің ұстазы Тебуланы Гүлінара жаңы оқу жылға қалай қазір болғаларының үшінден қапар айтар. Бізіне белгілі жазу үшіміз Байрам Уқланы Халиматны бұйыл туған күніне аталып, назмулары, чығармалары сәбилеге тоқтаусыз айтқалай білдіргелі бірінші класстан оғынақ башылап, 11-ші класға дәрі программасыла барып тұрады. Білсілі, алай адамларымыз болғанын. Ала бізіне арабызда болмағалыққа алан чығармалшылық ішлері
барлыкты бизде курурук болмас биздин миллеттин ичинде. Энди мап сагат күндө, мап сагат жашоодо карачай тилге сабилени артык эс бөлүргө күрөшөбүз. Нечу десеңиз, куруда орус тилге көчүп калгала балала. Куруда орусча сөйлөшөлү. Үйүнүн ичинде да орусча сөйлөшүп келе болурла, оңга дери санай алмаган балачыкла бардыла. Мол сабилеге артыксыз да эс бөлүп, карачайча адетлерин атларын айтып, айлан атларын айтып кайдам санарга, окурга баарында тутуп турга күрөшөбүз. Урокладан сура кружковой работа барды. Мол кружковой работа да куруда мол затлаба оюн жаны була оюн үйрөтүргө күрөшөбүз. Сабиле эс бөлөлү аңа артыксыз да мабу орта жылы кайдам старший классниклерге де мен былай кичерекле ала до 8-7 класса десең да ма бек эс бөлөлү оюн жаны була неметирге. Сура ма былай кайдам Карачайча тереклен атлары кайдам не айтайым. Ненде бул баарында биз орусча сөйлөшүп аңламай турган затына карачайча эшитселе сейирсиңен этилди балала. Ол кубандырады. Бир жаңы сөз эшитип барсала да аңга да кубанабыз. Школдун директору Байкулланы Тимур хабар айткандан соң устазлар да жыл сайын каникулдун көчүндө кесилерин усталыкларын көлтүргөн курсларга жүрүп билимдерин көлтүрөтлү. Бүгүнкү заманга көрө, жаңы программанын эзлемине көрө билимдерин өстүргөлөй турады. Бүгүнкү күндө школубуз после капитального ремонта болгондо улуу немет айтмеген, заранд этмеген школуга. Айдам мадарга көрө немет турашамбыз, айрылат немет турга. Айдам кесиптарга. Кабинетлер барды, хаппа азырдыла. Пар немеге барды, хар кабинет история болсун, неме болсун, хар предметке кабинетлер барды. Кабинетле 100% готовна болуп турала. Кубанд районунда озган жылларда Россиянын президентине миллет программасына көрө школдарды жаңыртууну үстүрө көп иштетиледи. Бүтүн республикада да токтоосуз ол иш баргалай турулукту. Татар Ахмат Карпенко Виктория жаңылыкта. Озган күндө Архызда Юный турист деп аталган Сабий Солулу лагерде патриоттук ишине бардыра Зеленчук районунун МВДсине эмди аскерчиликтин ветераналарынын советинин кулокчулары жаш адамларга ата журтка заватынын жигитлеринин мемориалында түбөшүү курап эскертмелиги көккө хансылаа салдыла. Улу ата журтка заватынын көчүмүндө Кавказ Ауслардын жаулардан корулай совет аскерчиле улуу жигитлик эткендиле. Немес фашистлерине алларын тыйып Архыз үзөндө Аушлага жибермейин катык казават этип жан бергендиле. София түздө аланы барысын карнаш кабырлада асырагандыла. Жаш адамлар сабийле кар курда булайга келип карнаш кабырларга салынган эскертмеге көккө хансыла салып жигитлерге сый бередиле. Жыйылган жаш адамларды эмда Юный турист деп аталган солуу лагердин сабийлерине алында МВДнын Зеленчук атлы ветеран совети общественный милицияда мындагы бөлүмүн Тамарасы Вачалан Мухат, аскерчиликтин ветераларынын советинин председатели Афган казаватынын ветераны Оруслан Назби, Зеленчук районунда сабийлерди патриоттукка үйрөтүүдөн жоопту кулукчу Ольга Деркач дагы да башкала сүйлөштүрө. Булайдан соң да жаш адамлар менен сабийли ветераллар Клименко Василий, Куракеев Владимир, Асадчы Сергей менен Хия Аушка барып, анда Аушланы саклай жан берген МВДнын кулукчуларына эскертмесине да көккө хансыла салдыла. Алайда немец фашистлерге казават этип жан берген жигит жаштардын арасында 9 карачай жаштын аты да алтын харифлерге жазылганды. Эскертмени салууда кесиде улуу үлүшүн кошканды СКФОнун МВДсинин управлениясынын тамадасы генерал-полковник Сергей Бачурин. Озган жылда салынган бу жаңы эскертмеге энди жаш адамлар келип, ар курда сый бергеле турадылар. Сау болсунлар, булла ишине эткеле. Төтсалан Ахмат Виктория Карпенко жаңылыкта. Карачай Черкесияны халык жазуучусу, поэт, драматург Байрамуклан Халиматны атын жүрүткөн республиканын ара библиотекасында туган күнүнө аталып, аны чыгармачылыгына аталган китапларынан көрмүч ачылганды. Андан толугураак хабар бу сюжетибизде айтабыз. Биздин халкыбызда белгилүү жазуучусу Байрамкулан Халиматны озган күндө туган күнү болуп
Республиканы ара библиотекасында аңа аталған шығармашылық выставка болған еді. Байрам ұқлана башыны қызы қанематыны кітапларын оқып, назмуларын азбар етіп, жырларын жырлап өседі қарасай мүлеттің жастарыла қызлары. Бек аз адам болыр, аны білмеген. Халиматлы шығармаларын құрып, бізіне мүлет қойесен, саулай әресейді оқыйдыла. Аннан сонра да 52 тыш қыралда жашыған мүлетлеріні келекшілеріні тілеріне көкірліп, анлада да оқыйдыла. Ма Аллай бір адамның жүрегіні тереніне керіп, кесіне тартады. Аллай бір ашық сөзлі, жұмсақ жүректі адам еді Халимат. Аны шынын айтарда халқымызды белгілі қызы жазушы поэт, драматург Мамчуланы жина. Байрамы құланы Халимат бұла байламылы, сабиліктен бір қапар айтырға ізілеймі. Мен 9-шы класыға жүрі едім. Бізіні ана тіл біле. Адабияттан пілярланы Хаджи Мұратын жашы Махмуд оқыта еді. Ол асулу иги адам еді. Дерсілені бірінде белгілі жазушыбыз Байрамы құланы Халиматыны жылла бұла таула деген жаңы романы шыққанды деп хабар айтты. Қайда табарға болды ол кітапны деп сордық. Көп тұрмай не школыны библиотекасына, не әліні библиотекасына түшерікті ол деп бізді көлібізіні бастым. Мен күн сайын екі библиотекаға да жүріпші болдым. Кітапны оқырға ашығып сақладым. Бір күн насыбым тұтып, менге кітапны берділе. Кітап, жұқа кітап чық болмағаны себепті, мен аны бір күнге оқырға ізледім де, оқуя алмадым. Екінші күн, базар күн еді. Анам, әскічікле жұқсаңа, деді маңа. Мені ва кітап оқырға көзім қарайды. Не терге білмей, сағышқа кірдім. Кітапны ашып, терезеге салдым. Терезені қатына шиндік салып, ан үсіне тас салып, су құйып, әскіле жуып башладым. Екі көзім кітапта, екі қолым әскіде. Екісін де малы етіп іңірге жеттім. Кітапны асыры жаратқандан, бүгін де арадан 55 жыл өткеннен сонра да, аны баш жігітлерін ұмытмай тұрама, аслан бұла Гокканы. Халиматны мабу шығармасынан башқа заты болмай қалса да, анаты дүнияға айтылырша болып бір жазушы. Біз ұлы, бек ұлы мүлетінің келешісі болып, бізні жазушыланы кітаплары башқа тілдегі, ингіліс, Қытай дегенше, Япон дегенше, тілдеге көчірілсәле, Халиматны аты, Шекспирны атыча, Виктор Гюгоны атыча, Лев Толстойны атыча дүнияға белгілі болуға де. Халимат бізіні, милеті бізіні, тін иннет қазнасыны баш қыл шығыды. Аны оқырға керекті. Халқы бізіні әріу табиғаты. Иге асыл халисі. Дүнияға үлгіге айтылырша адетлері, адебі намысы, барысы да аны кітапларында орын алып тұрады. Халиматны біз кімле де үйалмай тенгілешітір алық біз. Ол Аллай ұлы жазушы бізді. Ол бізді, милеті бізді өхтемлігі де мақтауды. Керті де Халиматны қапарлары тарихті. Біздің халқымызға. Аны жашау болуын, ішін, әдебін намысын көргізеді. Жаш адамға ұрынуыны түз жолын көргізеді. Сыйын намысын білдіреді. Қарасай Черкес Республиканың халқ артисті, Россия Федерацияның мақтаулы артисті талай кере кинолаға түшкен Өртелені Барыс Халиматыны әттеден таниды. Аны кітапларын оқып, драматургиясыбыла шағырай болып, назмуларын, жырларын да жырлап оқып тұрады бүгінді. 1957 жыл Аллах некелегі біле қарасай мүлет ата жұртымызға
Кавказга кайтканнан соң Халимат Башиевна Карачай газетке жарашады. Кызыл Карачай деп ол заманда аталай болган. Ол Мапсатта дом правительство болган үйдө эттэ творчествосу ба. Аны назмулары була өскөмө сөзүм мен. Бек сүйүп окуйм Ленинградда заманда да, бери келгенде Малкар театрда да 10 жыл иштегенде, анда да, мында да бек сүйүп мен Халимат Башиевна мен аны мактанган этем. Халимат Башиевна миллет сүйгөн адамды. Адам еді, оғырлы адам еді, харкімге де болушқан еті еді, жаш қауымлаға да болуш еді, жазғалаға да болуш еді, тырнағалаға болуш еді, қайдам милетіне болуш еді. Сонра мапсатта біз мабайда библиотекада тұрабыз. Бұл библиотекан аты да Халимат Башиевна Байрамы Куан атымда айтылғанда. Бұл бек ұлы сыйды, мен бек разыма. Мен мақтанама, ма анатым жүрдікен үшін. Қайдам, ма еткен ішлер үшін. Миллет аны ұнытмағанды. Біз де ұнытырып тұрды Алла қайтса. Мұнан арды есі бізде тұтарықпыз. Байрамы Құланы халиматыны жазмалары өсіп келген жас төлге жашауында үлгіді. Қапарлары өлімсізді. Сөтсіған Ахмат, Карпенко Виктория, жаңылықлар. Карачай Черкес Республиканы приставларының Черкес шахарда көзілікері рейтлері болды. Улы борчылары болып бермегерлеріні дорожны пристав деген системаны күчіпла борчылары көп болып, қачы байланған адамларыны табып, жорыққа тартқандыла. Толырақ Жанкөзданы Медина хапар айтады. Борчылары көп болып законнан қачы байланған адамлар приставларыны базаларында тұрадыла. 60 күннен артығырақ заманны борчын төлемей кесін таптыма айланган адамны мешнасын видеокамера көреді, сора рациябла ол приставлаға түшеді, автоинспекторла ол машинаны тоқтатып, борчу боғанны жуапқа чақырадылар. Бүгін рейтті должниклені, транспортта дорожный пристав деп программа біз барды, радар сүйеледі. Ол радар өткен мешналаны автоматически режимді, номерлерін считывать етіп, должникле бізде базада көрінген етілі. Ол бізге келсе, көрініп та беріп, сообщение келе, тиябыз должниклені. О сағатта не төлеген етілі, не имуштоларын арест салынады о заманда. Төлерге любой түрлі вариант бар да, онлайн, бізде терминалда сөйле, терминалда да төлерге болады. Хар штрафқа заманда төлемегенің үшін минимальный испанский сбор, пеня 1000 рублей барады. Физлицоға, юрлицоға 10,000 сом болады. Ол жиылып барады накапливаться етеді, ол әртекешті тұтылады, не де біз барабыз үйіне, осатта уже арест имущество болады. Үйінде қайдам транспорты, телевизоры, ол бұсы, последствиялары қиынырақ ерге болады. Әндәне сен заманда төлегеніңіз күн шырақат болады. Налоклыдан қачып айланғаланы, ішінде көбісі жолда машиналап барған заманда жорықны бұзғалла, алиментлерін төлемегелі әмді башқала. Приставланы құлдықчылары республиканы жамағатын сақлыққа чақырадыла. Заманларында борчыларын жапмасала, базаға түшіп, харакетлері тас болырға болдықты. Жанкөзәлі Мединам Құсей Артур Босталаны Али жаңылықла Черкес шахар. Озған айықта Урып районының приградный станциясында еркен түсіштан әрішуіле Россияны біріншілігіне аталған әрішуіледе бізні команданы қаллай қорлам көргізгенінің үсінен қапар айтады. Халкечтан ұзымырат. Талай жыл болады, Урып районы приградный станциясында еркен тұтыштан әрішуіле адет болып бардырылғалы. Бұ жолда Россияны біріншілігіне аталған әрішуілеге кеслерінің қаруларын сынарға көп күшілі спортшы жиылған еді. Аны ашылуына республиканы правительствасынан, парламентінден, министерствасынан, Қырал Думадан, аны кебек башқа жерледен сыйлы қонақла келген еділі. Берішулені мейік даражаға чығарған халқыбызны күчілі көжеплері, аны тұшыннан келген белгілі спортчыла, олимпиада ойыланы қорлыған жашыла болдыла. Спортивная борьба, особенно вольная борьба, она не делится на маленькие и большие города. Она везде вызывает живой интерес и желание тиражировать те традиции, победные, великие традиции, которые многие годы формировала сборная команда и Советского Союза, и России. Лучшие сыны Отечества Российского, лучшие сыны Северного Кавказа достойно всегда представляли наш флаг, наш гимн, нашу великую родину на самых крупных международных соревнованиях. И всегда нашим друзьям по борцовскому камру, нашим братьям с дальнего зарубежья, с ближнего зарубежья, всегда было престижно сражаться с сильнейшими борцами.
Бүгүнкү күнгө биздин республиканы аттан айттырлык хорламлар бул кубандырлык спортчула болгонуна бу эришүүлө шагатлык эттиле. 65 килограмм ауырлукта алтын медальга ие болгон Жандубайланы Амаль була, күмүш медальга ие болгон Долалан Рустам эркин тутуштан күчлүү да залим да болгонларын көргүздүлө. Былайда аланы тренерлерине атларын айтырга тынчылады. Каракайланы Элдар була, Матакайланы Билал, Рустамны Үрөткелле, белгилүү тренерле Жанкетлени Азырет була, Хубиланы Ахмат бу жашла мийит жетишимлиге жетер үчүн кыйылларын салгандылар. 20 жылны мындан алга бу хорламны биздин республикага халкыбыздын белгилүү жашы Темрезлен Токтар келтирген эди. Арадан аллай бир жыл өткөндөн соң бу хорламны багасыны учу кыйры да жокту. Эми күчтүү да жашла келгенле, отуз айтас 23 жылга дерчин Дагестандан да теги Осетиядан да болгон региондордон Москвадан Санкт-Петербургтан келгенле барса жыйылып именно биздин республикага келгенле мага приятныйге бек күчтүү соревнованиялар бизни мага жүрүшкө да бек улуу чтобы стремиться терче көрүшө молодой социалдык алла жашыла жыгышала карулуу күчлүү айрыу жыгышкан тап жашыла кайдам премьер алыша залга келинче. Кар жыл сайында бу эришүүлө мийик даражада барыр үчүн көп күрөшөдү бу ишини башлап бардырган Боташланы Азырет Али. Көп жылланы жубаплык улуклада ишин мактаулуу бардырган Азырет Али жаш төлүбүз күчлүү да үлгүлүү да болсо излеп бу жумушка улуу магана береди. Жаш төлү терс жолдо атламай түз жолдо барып кесилеринин хорламлары була атларын дүйнөгө айттырсала ал заманда республиканын аты да мактау була айтылганына ишек да жокту дейди ал. Халкечилени Зумрат, халкечилени Ахмат, Карпенко Виктория, Уруп райондан жаңылыкла. Баалы караучулар, биз мына жаңылыкканы бошайбыз, сау калыгыз, эсен көрүшөйүк. Жайны ахыр айы августта чилле кесени күнлерин таусады. Буйыктан сора исселик сынып, күлле суук айланадыла. Орта тергеу бүлө бүгүн тамла дегенче, республиканын ичинде күндүз 30-36 градус исселик болдукту. Алая иңеринде 18-20 градуска дере түшүп, салкынлык келликти. Күндүз тау районунда 28-30 градуска дере чыгарыкты. Кечеси өзеллени 15-18 градус болуп, салкын басарыкты. Черкесск шахар планы төгерегинде орун алган эллиде исселик 32-36 градустан энишке түшмөй кыздырлыкты. Кечеле да 20-22 градус болуктула. Булай хава болум энтеде таалай күнү барганы себепли МЧСнын кулукчулары таулага соорга барганланы саклыкка чакырадылар.